Құрметті халайық, құрметті жерлестер, келіп жеткен жаңа 2021 жылымыз құтты болсын. Жаңа жыл әрбір шаңыраққа құт береке, ырыс алып келсін. Ескі жылдың қайғы мұңын, өкпе назын артқа тастап, кіріп келе жатқан жаңа жылды көтеріңкі көңіл күймен, таза, тың ойлармен қарсы алу керек. Әрбір кірген жаңа жылдың өзінің дайындап отырған қуанышы, бақыты, сыйы болады. Барлығын артқа қалдырып, жаңа жыл табалдырығымен, махаббатпен, мейіріммен аттайық. Бізді алда тек қана қуаныш пен бақыт күтіп тұр деп сенейік. Жаңа жыл құтты болсын. Ардақты ағайын, жаңа жыл сіздер үшін зор жетістіктерге қол жететін, ой мақсаттар жүзеге асатын, арман үміттер ақталатын жыл болсын. Аңсаған армандарыңызға жетіп, тек бақытты сәттердің куәсі болыңыздар. Ең бастысы, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Жаңа сиыр жылы құтты болсын.